Облыста биыл құжатсыз жүрген 237 адам анықталды. Оның 111-інде туу туралы куәлік, 74-інде КСРО паспорты болған. Ал қалғандарында мүлдем құжат болмаған, немесе туу туралы акт жазбасын құжат орнына ұстаған. Қазіргі таңда ел аумағында құжатсыз жүрген адамдардың құқықтық мәртебесін реттеу жөнінде жұмыстар жүргізілуде. Солтүстік Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте Ішкі істер министрлігі көші-қон комитетінің өкілдері мен солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті көші-қон қызметі басқармасының басшылығы аталмыш мәселенің мән-жайын тарқатып айтты. Көші-қон комитеті Біріккен ұлттар ұйымындағы босқындар ісі жөніндегі жоғарғы комиссарының Қазақстан Республикасындағы басқармасымен бірлесіп, Қазақстан Республикасы азаматы немесе азаматтығы жоқ адамдарға құжаттарды рәсімдеу бойынша ауқымды республикалық акция өткізуде. Құжаттары жоқ азаматтар тізімінде қазақстандықтар көп. Көршілес мемлекеттердің азаматтары тек 20% ғана құраған. Бұл акция 2021 жылдың мамыр айына дейін жалғаспақ. Құжатсыз жүрген адамдарға бір айтқым келеді, жаңа қазір қорықпай келе беріңіздер. Біздің көші-қон қызметкерлерге, немесе біздің партнерларға, мына осы комитет по правам человека юристерге жүгініп, бұлар тиісті көмек береді. Жағдайлар жоқ сондай адамдар, төлемдер, жаңа айыппұл төлейтін, жаңа справкаға төлейтін, консульский сбор деген жаңа сондай да бар. Біраз төлемдер комитет по правам человека тиісті қаржы көмек беруді болуы мүмкін. Көші-қон қызметі өкілдерінің айтуынша, құжаты жоқ адамдар негізінен ауылды жерлерде кездеседі. Жыл басынан солтүстік Қазақстан облысында 237 құжатсыз жүрген адам анықталды. Оның 111-інде туу туралы куәлік, 74-інде КСРО паспорты ғана болды. Қалғандарында мүлдем құжат болмаған, немесе туу туралы акт жазбасымен жүрген. Мұндай фактілер көбіне ауылды жерлерде кездесіп жатады. Айта кету керек, ештеңеден қорықпаңыздар. Әр фактіні жекелей қарайтын боламыз. Ешкім сізді ешқайда қамалмайды. Полиция қызметкерлері түсіністікпен қарап, құжаттарыңызды рәсімдеуге көмектеседі. Әр ауданда көші-қон қызметінің қызметкерлеріне өтініш білдіруге болады. 5 жыл ішінде солтүстік Қазақстан облысында көші-қон қызметінің қызметкерлері құжаты жоқ 1611 адамды анықтап, құжаттарын алуға көмектескен. Мұндай санаттағы адамдардың саны жылдан жылға азаюда, дейді аталмыш саланың мамандары. Аяулым Жолмұқанова, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.